Қазақ тілінің сиқырлы үйі кешенді жобасын ұсынамын. Қазақ тілін үйрету орталығы, бірақ бұл 3 қабаттан құралған жеке бір ғимарат болмақ. Оның бірінші қабатында тіл білімі салаларына арналған кабинеттер, жеке-жеке кабинеттер болады. Қазақ мәдениеті, қазақ өнері, қазақ әдебиеті секілді салаларға арналған болады. Воркинг болады және салт-дәстүр, ойын-сауық залдары, сондай павильондар болады. Оны кіреберістен бастап төрге дейін түкпір-түкпірінде қазақы нақыштағы, қазақы стильдегі ою-өрнектер, еден жуушылардан аспазшыларға дейін таза қазақы тілде сөйлейтін болады. Егер осы аталмыш сайыстан біздің жоба өтетін болса, онда бүкіл әлемде болмаған қазақ тілін, қазақ тілді кеңістікке енгізу арқылы үйрететін әмбебап орталық